Ақмола облысының Гранитное кентінде орналасқан нөмірі 7-ші мекеме. Теміртордың ар жағында сан қилы тағдыр иесі бар. Білместікпен шалыс басып шатасқандар да, қатыгездікпен аса ауыр қылмыс жасағандар да осы жерде. Олардың жасаған қылмыстары да, арқалаған күнәләрі да, бастарынан өткен оқиғалары мен тағдырлары да әртүрлі. Бірақ барлығы жасағандарына өкінеді. Тезірек бостандыққа шығып, түзу жолға түсуді армандайды. Енді қайтып бұл жерге келмесек деп тілейді. Абайсызда істі болғандардың бірі 34 жастағы Владимир есімді азамат. Әкесімен болған кішігірім ұрыстың салдары үлкен жанжалға ұласып, көзіне түскен пышақты сұғып алған. Жарақаттың күрделілігі сонша әкесі сол жерде тіл тартпай кетеді. Алғашында қатты қорыққан Владимир оқиға орнынан қашып кетіп, пышақты жасырмақшы болады. Өзіне өмір сыйлаған әкесін о дүниеге аттандырған Владимир бұл ісіне қазір қатты өкінеді. Абақтыға қамалғанына небәрі жарты жыл. Жан жарасы да жазылып үлгермеген. Бірақ өзегін өрттеген өкініш пен әттеңай дегізетін күйініш қанша уақыт өтсе де жазыла қоймас. Сұхбат беріп отырып еріксіз көзіне жас алған Владимир абақтыда ата-ананың дос пен бауырдың қадірін түсінгенін айтады. Это все, конечно, водка. Бәрі ашсы судың кесірінен болды. Ол күні әкемнің туған күні еді. Мен азаматтық некедегі әйелім, әкем және оның досы төртеуіміз туған күн тойладық. Одан кейін бәріміз ұйықтап қалғанбыз. Түн жарымда мен сыртқа шықсам, әкем ояу екен. Екеуміз әлденеге келіспей қалдық. Сөзден сөз шығып, артты дауға ұласты. Әкем бетімнен шапалақпен тартып жіберді. Мен ашуға булығып, қолыма түскен пышақты оған сұғып алдым. Әкем сол жерде жан тапсырды. Әйелімді оятып, жедел жәрдем және полицейлерді шақыр дедім. Бірақ өзім үрейленгендіктен оқиға орнынан қашып кеттім. Ұзаққа бара алмадым. Арада 20 минут өткенде үйдің маңынан полицейлер ұстап алды. Кінәмді толық мойындадым. Мән-жайдың қалай болғанын өзім де түсінбеймін. Сол кезде ішіме жын кіріп кеткен сияқты. Негізі мен ағам және әпкем үшеуміз балалар үйінде тәрбиеленгенбіз. Ата-анамыз ішімдікке жақын болғандықтан бізге қарамаған. Сондықтан бізді балалар үйіне тапсырып, оларды ата-ана құқығынан айырды. Бірақ біз байланысты үзген жоқпыз. 25 жасымнан бастап әкеммен бірге тұрдым. Ағам мен әпкемнің де отбасы бар. Осы оқиғадан кейін әпкем менімен араласпай қойды. Ағам келіп тұрады. Әрине, болған іске қатты өкінем. Қанша дегенмен өзімнің туған әкем ғой. Шынымды айтсам, мен оны сағындым. Түрмеге келгеніме көп болған жоқ. Бұл жерге үйрену де оңай емес екен. Аспаздың көмекшісі болып жұмыс істеймін. Жұмыста жүргенде аз уақытқа болса да басымнан өткен сұмдықты ұмытамын. Білместікпен жаза бастым дегендердің бірі Мейрамбек. 3 жыл бұрын мал ұрлауға қатысты деген күдікпен темір торға тоғытылған. Түн жарымында орманшы болып жұмыс істейтін Мейрамбекке танысы хабарласады. Жақын маңдағы ауылдарды Мейрамбектің жақсы білетінін алға тартып, жол көрсетіп жіберуін сұрайды. Алдарына салып айдап әкелген жылқылардың ұрланған екенін білмедім дейді Мейрамбек. Бірақ заң бәріне ортақ. Мал ұрлағандардың бәрі қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша істі болды. Мейрамбек әлі 3 жыл 8 айын өтеуі тиіс. Үйінде 85-ке келген кәрі анасы, әйелі, қызы мен ұлы күтіп отыр. Әсіресе кәрі шешесіне алаңдайды. Бостандыққа шыққанша отыра тұрса екен деген перзенттік тілегі бар. Сол жол көрсетем деп сол осындай іске тап болдық. Отбасымыздан ажырап кеттік, күйстік, қиындыққа түсірдік бәрін. Соған енді қиналып отырмыз. Қазір жұмыс істеп отырмын да. Отбасым ақша жіберіп балаларыма. Сондай жағдай. Анам үлкен кісі 85-ке келіп отыр қазір. Сол қолымда. Сол жақсы өмір сүрдім ол да. Басында ренжіді, қазір жоқ, қазір тосып отыр. Ондай болмаған нәрсе ғой. Жағдай. Өмірде не болмайды, бәрі болады. Білместік. Ақ көңілдікпен барып қалдық, көмек қыламыз деп. Аяқ осындай айналып кетті. Баламды, анамды, бәрін сағынамын, қыздарымды, бауырларымды.
Бір жағынан сағыныш жегідей жесе, екіншіден өткенге деген өкініш өзекті өрттейді. Бұл ретте сотталушыларға бірден бір көмек көрсетушілер психолог мамандар. Бұл мекемеде 3 психолог бар. Олар қиын жағдайға тап болған сотталушылармен жұмыс істеп, мейлінше қолдау білдіреді. Әрине, қылмыскерлермен жұмыс істеу бойжеткендер үшін оңай емес. Дегенмен, білікті маман иелері психологтың басты міндеті ешкімді бөліп жармай, алдына келген әр адамға уақыт тауып, қолдау білдіру деген пікірде. Адам болғаннан кейін бәріне тең қараймыз да біз. Бұл біздің жұмысымыз болып табылады ең біріншіден. Жалпы жұмыс ауыр емес. Жеке сұрақтармен көп сұхбаттасқандар келеді. Көбінесе олардың басты мәселесі бұл жаңағыдай тезірек босатылып кету, үй жағдайына көмектесу деген сияқты. Және де одан басқа жеке отбасылық белгілі бір мәселелер бойынша келеді. Себебі көбінесе балалары болады, олардың әйелдері деген сияқты ғой. Олармен психолог болғаннан кейін жеке қабылдап, жеке сөйлесіп, белгілі бір рекомендацияларды береміз біз. Және де қажет болса тестілеуді, диагностикаларды өткіземіз. Мұнда сотталушылардың дұрыс жолға түсіп, еңбектен шеттетілмеулері үшін жағдай жасалған. Түрлі құрылыс материалдары мен көздің жауын алатын бұйымдар осы жерден шығады. Темір торға тоғытылғандардың әр күні ұқсас. Салқын тартқан төрт қабырғаға қамалған сотталушылар үшін сүйікті іспен айналысудың өзі ғанибет. Бұндай кезде олар қиялдарына ерік береді. Түрменің қатал тағдырымен қылмыстарының салдарын ұмытып, бір сәтке болса да жандары рахат табады. Жетінші мекемеде жазасын өтеушілердің көбі жұмыспен қамтылған, алған жалақыларының бір бөлігін отбасыларына жіберіп тұрады. Жәбірленуші тарапқа берілетін төлемақы да айлықтан ұсталынады. Сүйікті ісімен айналысып жүргендердің бірі Максим. Өзгенің есепшотынан өзіне бірнеше рет әрі қомақты көлемде қаражат аударған ол 188-ші баптың 3-ші бөлімі, яғни ұрлық бойынша наурыз айында 4,5 жылға сотталған. Осымен 3-ші рет істі болып отыр. Алғаш рет 16 жасында достармен дүкенге қарулы қарақшылық жасайды. Одан кейін тонау фактісі бойынша істі болады. Екінші рет сотталып бостандыққа шыққаннан кейін бірден шаңырақ көтердім. Қасымда әйелім бар кезде бәрі жақсы болатын. Ол мені дұрыс жолға бағыттап, теріс пиғылдардан оқшаулап отыратын. Біраз уақыттан кейін ажырасып кеттік. Содан кейін бұрынғы әдетіме қайта бастым. Бұрынғы достарыммен араласа бастадым. Осылайша түрмеге қайта түстім. Бір ұлым, бір қызым бар. Әрине, істегеніме өкінемін. Әйтеуір ересек балаларымның бар екендігі қуантады. Бірақ бұдан кейін дұрыс жүретін боламын деп ойлаймын. 90-шы жылдары жас болдық. Көп нәрсені бағамдай алмадық. Ақша жетпейтін. Ал қазір заман басқа ғой. Ұлым үйленген, немере сүйіп дұрыс өмір сүрсем деймін. Мына жерде уақыт тез өтсін деп осылай хоббиммен айналысамын. Мынадай боялған ағашты қыру арқылы сурет саламын. Бала кезімде сурет үйірмесіне қатысқанмын. Бірақ жоғары оқу орнында бұл бағытта оқыған жоқпын. Мынадай да еңбегім бар. Ағашты алдымен қара бояумен боядым. Арнайы пышақпен қырған кезде осындай сурет шығады. Бұл менің жұмыс орным. Түрлі байқауларға, мекемеге қажет кезде осындай суреттер саламын. Жетінші мекемеде негізінен орташа ауыр қылмыс жасағандар отырады. Жаңадан келген әр сотталушы мен психолог, теолог мамандар, заңгерлер, жасақ бастықтары жұмыс істейді. Сотталушылармен танысып, түсіндіру шараларын өткізгеннен кейін жазаларын өтеу үшін жасаққа жібереді. Жасаққа жіберілгеннен кейін ол жақта әр сотталушы мен психологтар тереңірек жұмыс істейді. Яғни олардың жаңа өмірге бейімделуіне көмектеседі. Және жазасын өтеп жатқан бүкіл уақытта сотталушыларды бостандыққа шығуға дайындайды. Мекеме ішінде концерт, спорттық іс-шаралар, байқаулар ұйымдастырылады. Әр сотталушының өзін басқа қырынан көрсетуге мүмкіндігі бар. Заңға қайшы әрекет етпесе, іс-шараларға белсенді қатысса, жалпы өзін жақсы қырынан таныса, мерзімінен бұрын босатылады. Пендешілікке салынып, ақша мен мансаптың соңында кеткендер, ішімдіктің кесірінен біреудің өмірін қиғандар, байлыққа құнығып, теріс әрекетке барғандар. Қайсы болмасын, абақтыға түскеннен кейін өмірлерінің түбегейлі өзгергенін айтады. Әкесінің құшағын, анасының аялы алақанын, жарының жылы сөзі мен балашағасының тәтті қылықтарын сағынған олар бостандыққа шығар күнді
асыға күтеді.